Петропавл тұрғыны алаяқтарға сеніп 10 миллион теңгесінен айырылды. Қала тұрғыны банк қызметкерімін деген адамға сеніп несие ресімдеген. Осылайша ол бір емес бірнеше банкке қарыз болып шықты. Петропавл тұрғынына әлде біреу банктің қауіпсіздік қызметінен міндеп хабарласып, оның атына басқа бір бейтаныс адам ірі несие ресімдегенін айтқан. Қоңырау шалған адамның сөзінше, алаяқтардың алдамшы әрекеттерін болдырмас үшін несие лимитін таңдау қажет болған. Тұтқадағы адамның сөйлеуі шынайы болды. Арғы жағындағы банк қызметкерлерінің Альфа-банк тыңдап тұр. Қандай соммаға несие аласыз, растайсыз ба деген сияқты сұрақтар естіліп жатты. Арғы жақта шу, жұмыс істеп жатқан қызметкерлердің дауыстары шығып жатты. Жұмыс уақыты болып жатқандай. Қоңырау шалған бейтаныс адамға сенген өңір тұрғыны түрлі банктерде 10 миллион теңгеге несиелер ресімдеген. Ресімдеуден соң келіп түскен ақшаны қаскөйдің нұсқауымен резервтік шотқа жіберген. Сол сәтте ақша бірден алаяқтардың қолынан бірақ шығады. Ұқсас жағдай қаламыздың басқа тұрғынының басынан өткен. Маған бір бейтаныс қыз хабарласып, Каспий банктің техникалық бөлімінде жұмыс істейтінін және менің атыма Қазақстанның 5 банкінде 750 мың теңгеден астам сомаға несиелер ресімдеген. Туралы өтініштер келіп түскенін айтты. Сәлден соң қоңырауды осы өтініштермен жұмыс жасайтын бөлімдегі қызметкерлер жалғастырады деді. Ал тұтқаны көтерген екінші адам керісінше банк қызметкерлерінің күдікті әрекеттер жасау мүмкін екенін айтқан. Сондықтан қаражатты сақтап қалу үшін басқа жаңа шотқа көшіру қажет деген. Осы сөздерге сенген әйел барлық жиған терген 900 мың теңгесін аударып жібереді. Мұны асынған алаяқ жәбірленушіні тағы қосымша несие алуға сендірмек болған. Бұл әрекеттердің күмәнді екенін сезген әйел тұтқаны қоя салыпты. Ол маған халық банкінде менің атыма 1 миллион 200 мың теңге көлемінде тағы бір өтініш ресімделгенін айтты. Мен дереу жиналып банктегі менеджерге бардым. Анық қанығын білдім. Олар менің атыма ешқандай өтініштер тіркелмеген және хабарласқандар алаяқтар екенін айтты. Полицияға барып арыз жазуға кеңес берді. Егер ақшаны сөзіңізде қалсын десеңіз, телефоныңызға хабарласқан кез келген дауыстарға сенбеген абзал. Ең дұрысы банкке барып, барлығын нақтылап алыңыз. Ал алаяққа алданып құрбан болған жағдайда көпке созбай полицияға барып арыз жазу қажет. Майгүл Сейілбек, полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.